Армысыздар ардақты ағайын, есімім менің Назира Сұлтан Мұратқызы, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Аллахым әрқайсыңыздың алып жатқан білімдеріңізді қандай салада болмасын, қайырлы берекелі етсін. Менің YouTube каналымда оқылып жатқан мақалалар да, қара сөздер де баршаңызға пайдалы болсын. Ал енді дәл осы Муфтият KZ сайтынан біз жат ағым жарға жығады деген мақаланы оқитын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Жат ағым жарға жығады. Аллаға сансыз мадақ, ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафаға, оның отбасы мен барлық сахабаларына салауаттар мен сәлемдер болсын. Асыл дініміз ислам адамзатты бейбітшілікке, татулық пен бірлікке, ғылым білімге, өзара мейірімділікке насихаттайтын дін. Алла тағала қасиетті Құранның Хужурат сүресі 13-ші аятында: «Уа адамзат, сендерді біз әуелде бір еркек, бір әйелден, бір ата, бір анадан өрбіттік. Өзара қарым-қатынас жасап, бір-біріңді танысын деп, түрлі ұлт пен ұлыстарға бөлдік. Алла тағала алдындағы ең абыройлыларың тақуа болғандарың. Шын мәнінде Алла барлық нәрсені толық білуші, барлығынан толық хабардар» деп айтқан. Қазақ даласына ислам діні келгеннен бастап халқымыз осы уақытқа дейін имам Матруди ақидасын, имам Ағзам Абу Ханифа мазхабын ұстанып келді. Бұл олардың бірлікте болуына, адасып түрлі жат ағымның жетегінде кетпеуіне басты себеп болды. Ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, сахабаларын әркез бірлікке үндеп, жік-жікке бөлініп, дұшпандық қылудан сақтандыратын. Хадис шәріпте: «Ұлық Алла тағаладан қорқыңдар. Егер сендерге құл әмір болса да, оны тыңдаңдар және оған бойұсыныңдар. Расында, араларыңдағы көп өмір сүргендер көп ұрыс керіске, фитнаға тап болады. Сондықтан сендерге еш ауытқымай, менің сүннетімді және дұрыс жолмен жүрген діндар халифалардың сүннетін ұстану керек» деп айтқан имам Тирмизи. Бұл хадисінде Алла елшісі, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, сахабаларына дінді бұрмалаушы ағымдардың шығатынын ескертіп, әрі олардан сақтанудың жолдарын баяндаған. Қазіргі күнде де әр мұсылманның дінінде берік болып, дін бұзар жат ағымдардың жетегінде кетуден сақтанып жүруі аса маңызды. Жат ағымның теріс насихатына ерімес үшін әрбір адам мынандай амалдарға назар аударуы тиіс. Бірінші, дінді білім арқылы тану. Жастарымыздың жат ағым жетегінде кетуінің ең басты себебі діни сауатсыздық. Діни сауаты төмен адамның түрлі ағымдардың сөзіне еріп, алдауына көніп қалуы оңай. Алла тағала ардақты пайғамбарымызға, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, алғаш уақи етіп түсірген аяттарында: «Оқы, сені жаратқан Раббыңның атымен оқы. Ол адамды ұйыған қаннан жаратқан. Оқы, Раббың аса ардақты. Ол қаламмен хат жазуды үйретті. Адамға білмеген нәрселерді білгізді» деп оқуға бұйырды. Ғалақ сүресі 1-5 аяттар. Бұл аяттардан оқудың, білім алудың дініміздің ең басты талаптары екенін ұғамыз. Жат ағым өкілдері діни сауаты төмен адаммен тілдескенде қасиетті Құранның астарлы мағынада келген аяттарын тікелей мағынада түсіндіріп, не қате бұрмалап талдау жасау арқылы өз қатарына тартуға тырысады. Сондықтан жат ағым жетегінде кетуден сақтанудың ең негізгі жолы діни сауатты арттыру. Алла елшісі, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, хадис шәріпте білімді талап ету әрбір мұсылманға парыз деп, білім алудың әрбір ер және әйел мұсылманға міндет екенін айтқан. Имам Ибн Мәжа. Демек, діни сауат ашуды қалаған адам немесе көкейіндегі сұрағына жауап алғысы келген кісі діни мағлұматты интернет желілеріндегі белгісіз тұлғалардан емес, мешіт имамдарынан сұрағаны, бекітілген ұстаздардан үйренгені аса маңызды. Жат ағым адам денесіндегі дерт іспетті.
Қай жерде әлсіздік болса, қай жерде сақтану алдын ала шарасы болмаса, сол жерді дерт меңдейді. Сондықтан әр азамат дұрыс діни ақпараттармен өзінің білімін күшейтіп, дінді сенімді қайнар көздерінен үйреніп, рухани сүзгі қалыптастырса, теріс ағым ықпалынан сақтана алады. Екінші, бірлікте болу. Біз ахлу сүннет вәл жамағат жолын, матруди ақидасын, имам ағзам Әбу Ханифа мазхабын ұстанып келе жатқан халықпыз. Ахлу сүннет уәл жамағат деп ардақты пайғамбарымыздың, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, сүннетімен, мұсылман жамағатымен бірге жүретін мұсылман үмбеті деген мағынаны білдіреді. Алла елшісі хадис шәріпте, шын мәнінде менің үмбетім адасушылықта бас қоспайды. Егер қарама қайшылық көрсеңдер, міндетті түрде қара топпен, яғни көпшілікпен бірге болыңдар деген. Ахлу сүннетте екі ақида мектебі бар: матруди және әшғари. Ал фихта 4 мектеп бар: ханафи, малики, шафиғи және қанбали. Жер бетіндегі барша мұсылманның басым көпшілігін 4 мазхабтан тұратын сүнниттер құрайды. Қазіргі кезде әлемдегі сүннит мұсылмандардың жартысынан көбі ханафи мазхабын ұстанады. Ал ханафилердің басым көпшілігі имам Матрудидің бір жүйеге келтірілген сенім негіздерін басшылыққа алады. Біздің ата-бабаларымызда Матруди ақидасын ханафи мазхабын ұстанды. Бір сенім бір мазхабта болғаннан кейін дін мәселесінде қазақ даласында талас тартыстар болған емес. Қазіргі таңда Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына қарасты барлық мешіттерде имамдарымыз уағыз насихаттарын, діни рәсімдерді имам Матруди ақидасына, ханафи мазхабына сай жүргізеді. Бізде дініміздің өркендеуін, қоғамымыздың тыныштығын шынайы қаласақ, бір мазхабтың аясына жұмыла білуіміз қажет. Алла тағала қасиетті Құранның Әли Имран сүресінің 103 аятында түп түгел Алланың жібіне, дініне жабысыңдар да бөлінбеңдер деп мүміндерге бірлікте болуды бұйырған. Денені құрайтын ағзалар бірігіп дұрыс жұмыс жасағанда ғана дене сау болатыны сияқты, қоғамның мүшесі саналатын адамдар өзара бауырмалдық пен бірлікте болса, қоғам өркендеп гүлденеді. Ол ұстазы Ахмет Байтұрсынұлы Аққу Шортан һәм Шаян мысал өлеңінің соңын «Жігіттер мұнан ғибрат алмай болмас, әуелі бірлік керек, болсаң жолдас, біріңнің айтқаныңа бірің көнбей, істеген ынтымақсыз ісің оңбас» деп түйіндеген. Үшінші, дәстүрімізді құрметтеу. Ата-бабамыздың сан ғасырдан бері ұстанып келе жатқан дәстүрлі дінін жоққа шығару, салтымыз бен ғұрпымызды мойындамау, жат ағым өкілдерінің бойына кездесетін жағымсыз әдет. Олар салт дәстүрімізді бидғат, дінге кейіннен енгізілген жаңалық деп таниды. Ал расында ислам әлемдік дін болғандықтан, адамзат қауымына ақиқатты танытып, әрбір ұлт пен ұлысқа өзінің салт дәстүрін сақтай отырып, ізгілік жолымен жүруді насихаттайды. Ардақты пайғамбарымыз да, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, араб халқының исламға дейінгі дәуірдегі шариғатқа қайшы келмеген әдет ғұрпының сол қалпында қолданылуына тыйым салмады. Тіпті ханафи мазхабында шариғат ережесіне сай келген ғұрып шариғи дәлел ретінде қарастырылады. Ғалымдарымыз бұған қатысты қасиетті Құранның Ағраф сүресінің 199 аятындағы ғафу жолын ұста, ғұрыппен әмір ет және надандардан теріс айнал деген аятты алға тартқан. Айша, оған Алла разы болсын, анамыздан мынандай хадис жеткен: бірде Әбу Суфияның әйелі Хинд Алла елшісіне, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, келіп: Әбу Суфиян сараң адам. Егер мен оның рұқсатын алмайтын болсам, ол маған және балаларыма жететіндей нәпақа бермейді деді. Сонда ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, өзіңе, әр балаңа ғұрыпқа сай жететін нәрсені ал деп жауап берді. Имам Бухари, Муслим.
Бұл хадиске қатысты имам Науави Сахих Муслим кітабына түсініктеме бергенде, шариғатта нақты айтылмаған мәселелерде салт дәстүрге сүйену керек деп жазған. Әлімсақтан мұсылман болған халқымыз діні мен дәстүрін әркез қадірлеп, осы екі қасиетті ұғымды ғасырдан ғасырға ұштастыра білу арқылы Құдайға деген құлшылығын жасап, дархан мінезінен таймай, ұрпағын ізгілікке тәрбиелеп келген. Халқымыздың жадына сіңген бұл екі қасиетті ұғымды ешкімнің жоққа шығарып, жат пиғылын насихаттауына рұқсат жоқ. Алла тағала қасиетті Құранның Нұр сүресінің 27-ші аятында: «Уа иман еткендер, өз үйлеріңнен басқа үйге рұқсат алмайынша, әрі үй иесіне сәлем бермейінше кірбеңдер. Бұл сендер үшін әрине қайырлы» деп айтқан. Бұл аяттағы үй деген сөзді мемлекет деп түсінуімізге болады. Өйткені Қазақстан баршамыз мекен ететін ортақ шаңырақ дейтін болсақ, мұнда келетін қайсы бір адам арнайы рұқсатпен кіріп, жергілікті заңға бағынып, халықтың діні мен салт дәстүріне құрмет танытуы қажет. Қадірменді жамағат, Шәкәрім Қажы Құдайбердіұлының дін адамды бір бауыр қылмақ еді, оны бөліп дұшпандық қару жасар деп айтқанындай, жамағатты жік-жікке бөлу, іштей ыдырату, өздерін ғана шынайы мұсылман тұтып, өзгелерді адасқан санау, уағыз насихаттарын жасырын жүргізу жат ағымның сипаты. Ардақты пайғамбарымыздың, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, уағызына ілесіп, тура жолға түсушілер саны Меккеде арта бастады. Бұл жағдайға алаңдаған дін жаулары Алла елшісінің немере ағасы Әбу Тәліпке келіп, бауырыңа айт, егер ол осы уағызы арқылы дүние табуды қаласа, біз оған қалағанша мал дүние берейік. Егер ол билікті қаласа, Меккенің шешімді сөз айтар тұлғасы етейік. Егер әйелдің көңілін табуды қаласа, ең сұлу қызға үйлендірейік. Тек мына уағызын тоқтатсын, біздің пұтымызды жоққа шығармасын дейді. Мұны естіген ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, Алла атымен ант етемін, оң алақаныма күнді қойып, сол алақаныма айды қондырып берсе де, мен бұл дінімді уағыздауды тоқтатпаймын деп, өзінің ұстанған жолын ашық жария етеді. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ұстанымы да ашық әрі айқын. Біз ғасырлар бойы ата-бабаларымыз ұстанып келген Ахлу сүннет уәл жамағат жолын, Матруди ақидасын, Ханафи мазхабын ұстанамыз. Қазақстан аумағындағы барлық мұсылмандарды береке бірлігіміз сақталып, түрлі ағымнан сақтануымыз үшін осы ұстанымда болуға шақырамыз. Алла тағала елімізге амандық, жұртымызға әрдайым тыныштық нәсіп етіп, қасиетті жұма күні дұға тілектерімізді қабыл еткей. Әмин.